Аймақ жаналықтарына ойыссақ, бұйылғы егін жинау науқаны аяқталуға жақын. Аймақтағы диқандардың қазір жұмысы қызып тұр. Барлығы қамбаны алтын дәнге толтыруға асық. Жалпы дала еңбеккерлерінің жұмысы қалай жүріп жатыр. Қанша гектар дәнді дақылдар жиналды? Келесі бейне материалда. Егін егілді, өнді өсті, енді мақсат маңдай термен егілген азықты шашау шығармай жинап теріп алу. Глубокой ауданында Милейкер жауапкершілігі шектеулі серіктестігі күзгі егін жинау жұмыстарын жүргізуде. Шаруашылық қармағында 35 мың гектардан астам алқабы бар Айтасагра кәсіпорынның құрамына кіреді. Мы заканчиваем 21 сентября мы начали. Дәнді дақылдардың өнімділігі гектарына 28 центнерді құрайды. Майлы дақылдардың биыл шығымы жақсы. Егін жинау науқанын 21 қыркүйекте бастадық. Бүгін міне аяқтауға жақынбыз. Егін жинау науқанын нәтижелі қамбаны алтын дәнмен толтыру үшін не істеу қажет? Әрине, ең алдымен заманауи тегеурінді техника, білікті мамандар мен жауапкершілігі мол жұмысшылар құрамы. Дәнді дақылдардың сапалы шикізаты. Сонымен қатар мемлекет тарапынан көрсетілетін қолдаудың уақытылы жүргізілуі. Әрине, ауа райының тосын мінез танытпауда жұмыстың жүйелі жүруіне әсер ететіні сөзсіз. Сондықтан диқандар бақ пен бабын қатар жүруі керек дейді бұл жұмыста. Жалпы осы жылы бізде бидайдан 3,5-4 тонна бір гектарнан алдық. Бұршақтан 4 тонна алдық, күздік бидайдан 5-5,5 тонна алдық. Күздік бидай бұл бізде рекорд болды. Качествосы жақсы болды. Семішкені қазір бүгін бізде уборка бітті ватыр, соңғы күн алып ватырмыз. Семішкені 3,5 тонна бір гектарынан алып ватырмыз. Урожай бұйыл өнім жақсы болды. Бұйыл бірінші себеп ауа райы жақсы болды. Өте көп жамбыр жауды. Келер жылы Милейка жауапкершілігі шектеулі бұршақ алқабын ұлғайтуды жоспарлап отыр. Дильназ Еркінбекова, Дильназ Мырзағалиева, Мақсат Нығметов, Алтай Ақпарат.